Вакциналаудың нәтижесінде елімізде тұрғындарға бұқаралық шараларға қатысуға мүмкіндік беріле бастады. Оның ішінде спорттық жарыстар да бар. Алайда олардың барлығында сақтық талаптары орындалуы тиіс. Мәселен, шамамен бір сағаттан кейін Алматыда Қайрат конференция лигасы аясында Амония клубымен кездеседі. Стадионға жанкүйерлер де кіргізіледі. Дәл қазір әріптесім Жандос Айтбайұлы ондағы ахуал жөнінде тікелей эфирде баяндауға әзір. Жандос, қайырлы күн. Жанкүйерлер қандай тәртіп бойынша кіргізіліп жатыр? Ассаламу алейкум, Әнуарбек. Індетті жұқтыру көрсеткіші қалада төмендегенмен әлі де карантиндік шектеулер бар. Мысал үшін бүгінгі Қайрат пен Амония кездесуіне бар жоғы 30% қана жанкүйерлер кіре алады, яғни стадион бүгін лық толмайды. Сол секілді жанкүйерлер міндетті түрде ашық қосымшасы арқылы ғана кіреді, бетперде киюі міндетті және арақашықтықты сақтап отыруы тиіс. Міне осындай карантиндік шектеулер бар. Журналистерге де барша басылым өкілдеріне де мүмкіндік берілген жоқ, яғни көптеген журналистер қазір стадионның сыртында қалды. Ал жалпы енді ойынға келетін болсақ, бүгін Қайрат үшін маңызды кездесу, маңызды болатынның себебі бұл УЕФА Лига конференция жарысы тұңғыш рет өтіп отыр, және Қайрат Еуропа жарыстарына тұңғыш рет топтық турнирге жолдама алып отыр. Кеше бас бапкер Құрбан Бердиев пен баспасөз мәслихаты өткен болатын, сонда енді біршама журналистер сауал тастады, бірақ өкінішке орай бапкерге батырып-батырып сұрақ қоятын, футболдың жілігін шағып майын ішетін ағамыз, ұстазымыз Амангелді Сейітхановтың орны ойсырап тұрды. Әрине Құрбан Бердиевке сұраққа өргізде соны байқадық. Дегенмен жанкүйерлер өзінің қалаған сұрақтарын қойды, бас бапкер мейлінше жауап берді. Бүгінгі ойында, бүгінгі кездесуде қалайда жеңіске жетуге тырысамыз, команданың көңіл күйі жақсы. Соңғы ұлттық біріншіліктегі Ордабасыдан жеңілген кездесу енді ешқандай еңсені түсірмейді. Кез келген ойынға менің шәкірттерім тек жеңіске жету үшін шығады деген болатын. Бірақ Амонияда оңай шағалар жаңғақ емес. Енді Кипрдің айтулы командаларының бірі ғой, осы жарыста топтық кездесуден плей-офф кезеңіне шығуды көздейді. Яғни топта Базель бар, Швейцарияның біздің Қайраттың тобында, және Әзербайжанның Қарабақ командалар бар. Сондықтан бүгін Қайратқа қалайда шұпай алу керек. Егер шұпай алмаса, одан кейін турнир кестесіндегі жағдай нашарлап кетуі мүмкін. Тағы бір керемет қызықты статистика айта кеткен жөн шығар. Амония сырт алаңда өткізген 7 кездесуінде бәрінде жеңіліпті. Ал Қайрат дәл осы Алматының стадионында 7 ойын өткізген, әлі 7-уінде де қарсыластарына жеңілмеген. Ендіше бүгін сол жеңісті жолын алматылықтар жалғастырады деген үміттеміз. Жанкүйерлер енді кіріп отыр. Қазір стадионға жасыл алаңға су шашып, не ойынға дайындық барысы. Кездесу Алматы уақытымен 20 сағат 30 минутта басталады. Қайрат пен Амония бұл лига конференция жарысындағы алғашқы кездесу, тағы да қайталап өтеміз. Бірінші орын алған команда топтан плей-офф кезеңіне жолдама алады. Ал Қайрат егер екінші орын алып жатса, осы топта лига Еуропа жарысында үшінші орын алған командамен қосымша кездесу өткізеді. Екі кездесудің қорытындысы бойынша плей-офф кезеңіне шығатын мүмкіндік бар. Әнуар, міне біздегі әзірше ақпарат осы. Тағы да қосымша сұрақтар болса, мархабат. Жандос, рахмет. Бар ақпаратты өзіңіз жеткіздіңіз. Құрметті көрермен, тікелей байланыста әріптесім Жандос Айтбайұлы болған еді.